Ауыл Алтын Бесік елді мекеннің өсіп өркендеуі үшін ендігі жерде тағайындалған емес, жергілікті жұртшылық сайлаған әкімдер жұмыс істеуі керек. Сондықтан президенттің бастамасы бойынша елімізде тура осыдан 2 жыл бұрын тұңғыш рет ауыл әкімдерінің сайлауы өткізілген еді. Ендеше халықтың өзі таңдап, өздері сайлап алған ауыл әкімдерінің бүгінгі жұмыстары қандай? Мойынқұм ауылының әкімі жөнінде әріптесім Аяулым Қанатқызы айтып берсін. Мойынқұм ауылы облыс орталығынан шалғайда орналасқан. Бүгінде 8973 адам тұрып жатыр. Округте 94 шаруа қожалық бар. Соңғы жылдары жеке кәсіпкерлердің де саны артып келеді. Жалпы биыл Мойынқұм ауылы ішіндегі орталық көшелердің жол жолақтары, сызу және жол белгілерін орнату жұмыстары, сонымен қатар жолдарды жөндеу жұмыстары жүргізілген. Сайланған ауыл әкімі халық алдында үлкен жауапкершілігім бар. Сондықтан аянбай еңбек етуім керек дейді. Аудан орталығында 94 шаруа қожалық және 600-ге жуық кәсіпкерлер тіркелген. Аудан орталығында бүгінгі таңда 3 мектеп, 2 балабақша, спорт мектебі, 1 кітапхана, 1 мәдениет үйі, 1 мешіт және 5 білім беру мекемелері орналасқан. Әрине, ауыл әкімін сайлаған жергілікті халықтың да одан күтер үміті көп. Жергілікті мойынқұмдықтар өз ауылдарынан жұмыс орындары ашылып, тұрғылықты жерлерінің гүлденгенін қалайды. Осыны ескерген жас әкім де биыл ауыл аумағын абаттандыру, балалардың қауіпсіздігі үшін 9 аялдамаға жарық шамдарын орнатыпты. Ауыл кіреберісіне 40-қа жуық туя шырша егілді және орталық алаңдағы орындықтар жаңартылды. Мына біздің мойынқұм ауылдың әкімі болып сайланғанына Рүстем Тұрарқұлдың көп уақыт бола қойған жоқ. Тамыз айынан бастап сайланды. Ауыл тұрғындары сенім артты. Қазіргі уақытта Рүстем сол сенімді ақтап жүр деп ойлаймын. Негізгі қазір көңіл бөліп отқаны осы ауылдың абаттандырылуы, тазалығы барысында көп жұмыстар атқарылып жатыр. Әкім бол, халқыңа жақын бол, ауыл әкімдерінің келесі кезеңге сайлануы немесе сайланбауы да қазір атқарған жұмысына байланысты. Сондықтан олар бүгінде барын салып еңбек етуде. Аяулым Мұхаметқали, Айқын Ақпарат.